Баршаңызға қайырлы күн, достар. Бүгін сіздерге түрік десерті пахлаваның рецептімен бөлісетін боламын. Ең алдымен ұнымызға бөлме температурасындағы сары майды салып, үгітіп, дайындап аламыз. Үстінен тұз, разрыхлитель, жұмыртқаның сары уызы мен қаймақты қосып, жақсылап араластырып, жұмсақ қамыр илейміз. Қамырды жарты сағатқа тындырып қоямыз. Салмасына грек жаңғағы, мейіз, қант пен жұмыртқаның ағы уызын қосып, араластырып дайындап аламыз. Қамырымызды 4 бөлікке бөліп, әрбір бөлікті жұқа етіп жайып аламыз. Әрбір бөліктің үстінен 2-3 қасық салмасынан салып, шеттерін әдемілеп түйіп аламыз. Осылайша пышақтың ұшымен әдемілеп сызып, бір жұмыртқаның сарысын жағып, бетіне грек жаңғақтарын қойып шықсаңыздар болады. Қызып тұрған 180 градус пеште 35-40 минут шамасында пісіріп аласыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздермен болған арайлым.